Сәлем достар, бүгінгі видеом асқабақ және оның пайдасы туралы болмақ. Сіздер үшін қызықты ақпарат, соңына дейін көріп, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бүгінгі тақырыбымызға арқау болып отырған асқабақ, жидегі адам денсаулығына пайдалылығы жағынан өзге жемістер мен көкөністерге қарағанда дәрумендерге аса бай екен. Асқабақ, қияр, қарбыз, қауын сынды бақша көкөністерінің туыстары. Асқабақты жеуге жарамды және техникалық дебекке бөлінеді. Жер шарында бұл көкөністің ондаған түрі бар. Оның үш түрі бір жылдық, қалған жетеуі көп жылдық болып саналады. Сізбен біздің бақшамыздан немесе аналамыздың дәмді тағамдарынан көріп жүрген асқабақтың түсі сарғылт болғанмен жасыл, ақ, сары, қызыл және сұр түсті асқабақтарда бар екен. Асқабақтың орташа салмағы 4-8 кг, ал ең жоғарғы салмағы 800 кг-ға дейін жетіпті. Асқабақтар Антарктикадан басқа кез келген жерде өсе береді және айтарлықтай күтімді қажет етпейді екен. Асқабақты тағам ретінде пайдалану сонау ерте замандардан басталған. Өйткені археологиялық қазба жұмыстары асқабақтарын осыдан 3000 жыл бұрын пайдаға асырылғандығын анықтады. Оның дәндері перулік үндістердің табыттарынан табылған. Ежелгі грек және рим тұрғындары кепкен асқабақтарды сұйықтықтарды құятын ыдыс ретінде қолданған. Орыстардың 1926 жылы жасаған экспедициясының нәтижесінде жабайы асқабақтар Африканың солтүстігіндегі мекендерден табылған екен. Ғалымдардың болжамы бойынша асқабақтың отаны Африка. Ол күллі әлемге сол жерден тараған. Құрамында жасанды талшық, ақуыздар, каротин, кальций, темір, магний, фосфор және А, В1, В2, В3 және С дәрумендері ағзадағы зат алмасу процесін жеделдететін, Т және қанның ұюына ықпал ететін К дәрумендері калий, кальций және темір бар. Құрамында дәрумендердің көптігінен болар, ол 1001 ауруға ем болалық көкөніс деп есептеледі. Асқабақтың шипалық қасиеттеріне тоқталсақ, жүрек әлсіздігінен жүдегендерге ем ретінде қолданылатын асқабақтың ішіндегі жұмсақ жерін, яғни етін дәрігерлер отқа немесе суға күйген науқастарға жарасын таңуға кеңес береді. Асқабақ көру қабілеті нашарлағандарға, қан азықтан жапа шеккендерге көмек бере алады. Құрамындағы жасанды талшықтың, судың және жасұнықтың көп мөлшерінің арқасында артық салмақтан арылғысы келетіндер үшін де таптырмайтын ем. Асқабақ ағзаны шлактан тазартып зат алмасуды тұрақтандырады. Несеп жыныс жүйесінің көптеген ауруларын емдеуге көмектеседі. Несеп айдаушы, қабынуға қарсы өт айдағыш қасиеті бар және де паразиттерді жояды. 1001 ауруға ем асқабақты кез келген дәріханалардан табуыңызға болады. Асқабақтан неше түрлі сан алуан торттар, пирогтар, тамақтар істеуге болады. Асқабақтың өзі ғана емес, асқабақтың дәнінде емдік қасиеті саналуан. Асқабақ дәнінің пайдасы туралы білгілеріңіз келсе, менің каналымнан көре аласыздар. Ссылкасын төменде қалдырып кетемін.